Al bugünkü sabahın tekrarı, jalpı kartelesi, sırtkı kartelesi, ışkı kartelesi, yani boğamas kartelesi. Bu arteriyaların jüretin yolunu bilmek için, birinci biz kolka doğrasına başlayalımız. Özleriniz bilesiniz, bizde denemizde en ülken tamır kolka. O kolka jürektin solja karjasından çıkar. Joğarlağan bölümü var, doğası var, kemendegen bölümü var. Bizge kerekli doğası. Kolka doğasından negizgi 3 tamır çıkar. Nerede karar otursak, sol jağına bastaytın bolsak, sol jağ boğanasta arteriyası, arteria subclavia sinistra. Odan keyin sol jağ jalpı ıyık arteriyası, arteria carotis communis sinistra, jäne ıyık bas sabauı. Trunkus brachiocephalicus deymiz. Оң жақ ыйык бас сабауынан бар, оң жақ бұғанасты артериясы мен оң жақ жалпы ыйык артериясы шығар. Мында қарап отырсақ, сол жақ тамырлар қарағанда оң жақ тамырларымыз қысқарады. Себебі олар доғадан тіке шықпайды, ыйык бас сабауынан барып шығады екен. Иә? Енді қараңыздар, бұғанасты артериясын бөлек айтамыз, бізге қазір керегі жалпы ыйык артериясы. Біздің жалпы ыйык артериямыз жоғары көтеріледі сол жағында, оң жағында. Сөйтіп, мына қалқанша шеміршектің жоғары деңгейіне келген кезде екіге бөлінеді. Ішкі ұйқы артериясы, сыртқы ұйқы артериясы, иә? Артерия каротис интерна, артерия каротис экстерна дейміз. Біз мына ұйқы артериясының пульсін сеземіз. Қалқанша шеміршектің жамыстаса, бетке орналасқан. Енді ішкі ұйқы артериясы бас сүйектің ішіне кіріп кетеді. Каналис кароликус арқылы естеріңде шығады. Ол қай сүйектеді? Самай сүйектері. Көрсетеміз. Ең алдымен біз сыртқы ұйқы артериясының тармақтарын талдап алайық. Оны талдау үшін мен обычно тез ескертетін әдіс беттен көрсетемін. Мына сыртқы ұйқы артериясының тармақтарын біз неше топқа бөлеміз? Үш топқа, иә? Алдыңғы топ, ортаңғы топ, артқы топ дейміз, иә? Алдыңғы топты қараңыздар. Үш тамырдың төменгісі қайда барады? Қалқанша безіне. Артерияның аты? Қалқаншасы. Иә, жоғарғы қалқанша артериясы. Артерия, теледея, суперия. Енді ескертсек, бұғанасты артериясының бір тармағы ол астынан келеді. Тиреоид инфериор. Сонда бір ғана безде жоғарыдан екеу, демонин екеу, төрт артерия. Анастомоз. Анастомоз болады. Түсінікті ғой, иә? Так, келесі мына алдыңғы топтың екінші тармағы мына ауыз қуысының астын тесіп өтіп, ауыз қуысының ішіне кіріп, тіндандырады. Тіл артериясы, латынша артерия лингвалис. Жақсы. Үшіншісі мына беттің мандибуляның бұрышынан басталып, көзденің бұрышына дейін баратын артериямыз. Фациалис, бет артериясы, иә, бүкіл беттің терісін, мимикалық бұлшық еттерін бәрін қандандырады, түсінікті ма? Сыртқы мұрынды, жоғарғы ерінді, төменгі еріннің бәріне тармақ береді екен. Міне бұл алдыңғы топтың үш артериясы. Осы үш саусақты еске түсіреміз, иә? Ортаңғы топ. Ортаңғы топтың ең бетке орналасқан қайсысы? Пульсиретіміз. Бетке самай артериясы, артерия темпоралис, суперфициалис, пульс сеземіз, иә? Так, екіншісі өте орналасу күрделі артерия максиллярис деген бар. Жоғарғы жақ сүйек артериясы қараңыздар міне. Артерия максиллярис деген. Жүретін жолы өте күрделі. Оны біз қазір бас сүйек арқылы көрсетем. Негізгі 9 тармағы бар жүретін жолында. Жоғарғы тіс төменгі тіс бармайтын жер жоқ. Дабыл қуысы, көзе бәріне барады. Бұл максиллярис ортаңғы топта. И ортаңғы топтың үшінші тармағы артерия фаренгей асцендес. Ол медиалды жүріп отырып, мына жұтқыншаққа барып, жұтқыншақтың қабырғаларын қандандырады. Қайталаймын. Темпоралис суперфициалис, максиллярис фаренгей асцендес. Енді артқы топ. Тағы да үш тармақ бар. Қандай тамырлар? Шүйделі, аппендицепендалис, ауникулярис пастериор, құлақтың артқы артериясы және артерия стернокледа бастайды. Мына аттас бұлшықетті қандандырады. Ауникулярис пастерор атынан көрініп тұр, құлақ қалқанын, құлақтың артын, сырт безі жолының қабырғасын қандандырады. Оксипиталь шидаймағын түйін, терісінен бұлшықеттерін қандандырады. Үшіншісі аттас бұлшықетті қандандырады. Осы жерде айта кетсек, бұл бұлшықетіміз ұзын ғой. Төменгі жағында артерия қайдан келеді деп ойлайсыңдар? Бұғанасты артериясына келеді екен. Түсінікті ма? Артерия трансверсал коли деген тармағы бар. Ең соңғы шығатын сол, екеуі анастомоз болады, бұлшықетті қандандырады. Сонымен сыртқы ұйқы артериясының алдыңғы тобын айттық, ортаңғы тобын айттық, артқы тобын. Енді артерия максиллярисінің тармақтары. Жазып отырсаңыздар болады. Өте күрделі. Артерия максилляристі бас сүйектің түсіндіру өте ыңғайлы. Мысалы мына сым артерия максиллярис болса, қараңыздар, мына бас сүйектің бүйір жағында орналасқан ғой. Өзінің жүретін жолында
Üç şokurduk üstünü basıp ötedi eken. Qaraңыз, eskertirek bas sekti. Birinci ötetin şokuru mınau, fossa, mandibularis. Mandibular kelip bekinetin somatiktek şokur. Ya sol şokur aylağında ıştarına pıstak beter. Келес шыңқырымызды қараңыздар, мынау самай асты шыңқыры. Фоста инфратемпоралис дейміз, самай асты. Самай мынау самай асты, е? Сол жерде іштарнап береді. Үшінші келіп тірелетін мына бұрыш шыңқырымыз фоста птилегу палатина, қанат шыңқыры. Е? Біз бірінші семестрде өткен болатынбыз. Енді қараңыздар, бірінші шыңқырдан бастайық. Фоста мандибуляс аймағында беретін бірінші тармағы төмен қарай түседі. Мына жерде мандибуля жоқ па? Ya, темен бар түсетте мандибулярның ішінде каналис мандибулярс деген бар ғой. Иә. Соған барып кіретін артерия, бүкіл төменгі тістің бәрін қандандыратын артериямыздың аты артерия альвеолярис инфериор. Инфериор. Яғни төменгі тістерді қандандырады, төменгі ұяшықтағы артерия. Енді қараңыз, екінші тармақ тура осы шыңқырдың түбінде фиссура петросимпаника деген бар. Симпания деген сөз дабыл қуыс, иә? Дабыл қуысына баратын, қуысына баратын жаңағы дабылдық тармақтар береді. Артерия тимпаницей. Дабылдық тармақтар мына саңғаның өтіп дабыл қуысының ішін қандандырады. Енді дабыл қуысының ішіне кірсе, дабыл қуысының ішінде бір артерия жүр. Қош келдің, анастома жасайық деп. Бұл қандай артерия болуы мүмкін? Ішкі артериясына қайтармаға дұрыс, ең бірінші беретін тармағы. Ұйқы дабылдық тармақтар. Артерия каротик тимпаник. Сонда дабыл қуысының ішінде ішкі ұйқы мен сыртқы ұйқы анастома болады. Енді үшінші тармағымыз тура осы шыңқырдың алдыңғы жағында форамен спинозум деген тесік бар. Қылқан тесік, иә? Сол тесікпен кіретін артерия менингея медия деген артерия бар. Менингея деген сөз мағынасы менингея. Мидың қатығы. Мидың қабығын қандандыратын артериямыз. Неге медия деп тұр? Себебі ішіне кірген кезде ортаңғы бассүйек шыңқырына медия деген ортаңғы деген сөз. Мына бассүйектің алдыңғы, ортаңғы, үш шыңқыры бар. Бұл артериямыз ортаңғы шыңқырға шығып сол аймақтағы мидың қабықтарын қандандырып тұр. Сонымен осы үш артериямыз фосса мандибуляр аймағында қалды. Келесі фосса инфратемпоралис аймағында қандай тармақтар береді екен? Қараңыздар. Бұл жерден шыққан тармақтардың ең біріншісі артерия синус максиллярис. Ол қайда барады? Жоғары. Жоға жақ сүйектің қойнауына кіру керек қой. Ол қалай кіреді? Қараңыздар. Мынау жоға жақ сүйектің самайлық бетінде тубер максилля деген бар. Иә, жоға жақтың төмпесі. Ол төмпесі кедір бұдыр және бұл жерде көп деген кесіктері бар. Сол кесікпен кіріп, гаймар қуысының ішін шырыштық қабығына кіріп, шырыштық қабығын қандандырады. Түсінікті, иә? Келесі артериямыздың аты артерия альвеолярис супериор пастериор. Бұл да осы кесік арқылы кіріп, максилляның ішіне супериор пастериор деген қалай қазақша? Артқа жоғары. Артқа тістерге барады екен. Яғни кіші ауызы мен үлкен ауызға барады. Ол бару үшін тістің түбіріне жету керек, иә? Түбіріне жету үшін максилляның ішіне кіріп, жаңағы мына алдыңғы тіске жетпейді, ол алыс оған. Сондықтан шақырымдырған мына артқы тістердің түбірімен кіріп, оларды қандандырады. Оң жағынан да, сол жағынан да. Үшінші артериямыз артерия мускулярис. Бұл шүкірттік тармақтар. Мына аркус зигоматикустың асты қараңдар тесік қояды. Бұл тесік не толтырып тұрады деп ойлайсыңдар? Ішкі сұйықтық. Бұл жерде арғы адамда шайнағанда көрініп тұрады ғой бұлшықеттің қозғалғаны. Сол бұлшықеттер мына мускулус жаңағы темпоралис деп бар, иә? Мына жерде мускулус массатор деген бар, соның барлығына артерия мускулярис береді екен. Көрдіңіз ба? Жақын тұрған жердің бәрін қамтындырып отыр. Сонымен ортаңғы жаңағы келесі аймақта біз не істедік? Шайна бұлшықеттеріне бардық, жоғарғы артқы тістерге бардық және гаймар қуысына бардық. Енді үшінші шыңқырға келіп тірелік. Фоста птилегу палатина келіп тірелдік. Бұл жерде біз бірінші семестрдегі осы шыңқырдың бес байланысын елеп өтіп едік қой. Естеріңде ма? Бес қуысқа тікелей шығатын байланыс. Соны ескертілу керек болады. Қараңыздар. Бірінші тармағы артерия инфраорбиталис. Көзге астық артерия. Бұл артериямыз қайда бару керек? Көзге шығу керек. Қанаттандай шыңқырынан көзге шығатын мынау қандай саңғы? Төменгі көзіау саңылау фиссура орбиталис инфериор. Сол фиссурамен шығады, сөйтіп көзіаның төменгі қабырғасында өзінің жүлгесі бар. Сулькус инфраорбиталис. Ол жүлгенің түбінде каналис инфраорбиталис басталады екен. Қайда шықтық? Бетке шықтық. Көрдіңіз ба? Бұл артериямыз бетке шықпай тұрып каналдың ішінде
артерия альвеолярис супериор антерior береді екен. Біз жаңа алдыңдан бармай қалып едік қой, сүйектің ішімен алдыңғы тістерге барып тұрмыз. Мен қазір сұрақ сұрағанда, мына тамыр бойынша сұрамаймын, ағза бойынша сұраймын. Жоғары тістер қандандар десем, сендер не істейсіңдер? Екі артерия айтасыңдар, екеуінің қайдан шыққанын айтасыңдар. Түсінді ме? Сонда қараңыздар, мына бет аймағына бір инфекция түсетін болса, неге айтамыз, бетті безеуді қолмен сұрпаңдар, лас қолмен дейміз. Көз, иә, арқалы қараңыздар, қай жаққа кетіп қалуы мүмкін. Көрдіңіз ба? Бұл инфраорбиталис деген тармағы болды. Екінші тармағы мұрын қуысына барамыз. Мұрын қуысына естерінде болса, бұл шұңқырдан мұрын қуысына баратын тесік, форамен сфенопалатина. Сына қандай тесігі, сол жерден шығатын артерияның аты да артерия сфенопалатина. Мұрын қуысына кірсе, мұрын қуысының ішінде тағы бар артерия жүр. Күтіп. Ішкі артериясының тармағы жүр. Қандай тармағы? Деп ойлайсыңдар? Көз арқылы баратын тармақ артерия этмоидалис, антерор постерор, иә? Сонымен алыстымыз бар екен мұрын қуысында. Енді сол шұңқырда үшінші тармағымызды ауызға шықтық таңдайға. Бұл артерияның аты каналын аттас. Мына каналдың аты каналис палатинус майор ғой. И тамырдың аты артерия палатинус майор эт минор, қасында минор бар. Ол ауыз қуысының жоғары қабырғасын түгел қандандырады, жоқ қандай емес қандандырады, иә? Ауыз қуысының жоғары қабырғасын қандандырып берсе десе, сендер айтасыңдар артерия палатинус майор минор максилярстан шығатын артерия деп. Сонымен үшінші аймақтан шығатын тармақ көзияға, мұрын қуысына, ауыз қуысына барады екен. Бұл артерия максилярс деп. Енді ары қарай кеттік. Ішкі ұйқы артериясы. Сыртқы түсінікті болды ғой? Енді ішкі ұйқы артериясы. Ішкі ұйқы артериямыз бас сүйектің ішіне кіреді. Самай сүйектегі, қараңыздар, мына каналис каротикус. Ұйқы өзекке кірді. Кіргеннен кейін мына сынаптар сүйегіне кірді ғой, мына сым ішкі ұйқы артериясы болса. Сынаптар сүйектің денесінің бүйірінде сулкус каротикус деген бар. Өзінің жүлгесі бар. Сөйтіп кіргеннен кейін қараңыздар, кірер кезде мына каналдың ішінде ең бір тармағын беріп кетеді. Жаңа айтып кеткен артерия каротикус тупаницы. Дабылдық тармақтар. Бұл дабыл қуысының алдыңғы жағына өте тұрып, дабыл қуысына тармақ беріп кетеді екен. Кіргеннен кейін екінші тармағы, жаңа біздің миымыздың суреті қайда? Ана суретті беріп жіберіңіздер. Екінші ірі тармақ көз ұяға өтетін тармақ. Артерия офтальмикус дейміз, иә? Ол офтальмикус мына көз ұяға каналис мына жерде жақсы көрінеді міне. Мына сама не ғой, маңдай сүйек, мына санитар сүйек, иә? Мына санитар сүйектің кіші қанатында каналис оптикус деген бар. Бұл оптикуспен нешінші шығып нерв өтетін еді? Екі. Нервус оптикус, иә? Соның қасымен жағалас артерия офтальмикус көз ұяға шығады. Көз ұяның жоғары жағына артерия фронталис береді, латерал жағына лакрималис береді, медиал жағына жаңа айтып кеткен этмоидалис антерор постерор береді. Түймен жағына бермейді, неге? Себебі жерде кім бар? Инфраорбиталис бар. Дұрыс. Бұл артериямыз тек қана көз ұяның қабырғасын ғана қанандырып қоймайды, көз алмасының өзін қанандырады. Бүкіл қабықтарын қанандырады. Сондықтан тамырдың аты артерия офтальмикус. Үшінші тармағымыз артерия церебри антерор міне. Мынау мидың төменгі беті ғой. Мынаның барлығы ішкі ұйқы артериясының тармақтары, иә? Церебри антерор ми сыңарының медиалды жағынан жүріп отырып, міне медиал жағын түгел қандандырады. Екеуі шыға салып арасында артерия коммуниканс антерор деген бар. Коммуниканс деген сөз алдыңғы дәнекер. Екеуі қосылып тұр анастомозбен. Көрдіңдер ме? Келесі артерия церебри медиа деген бар. Ол мына мидың латералды жүлгесімен жүре отырып, ми сыңарының жоғарғы бүйір қабырғасын түгел қандандырады, шеті аймақтан басқасын. Түсінікті ма? Сөйтіп біз жайлап мына мидың төменгі бетіндегі веллези шеңберін құрап кетірміз. Үлкен артериялық шеңбер автор бойынша веллези шеңбері. Мына гипоталямус аймағында орналасқан, иә? Енді сонымен біз төрт тармақ айттық па? Бесінші тармағы артерия телехорейдея. Тамырлық тор артериясы. Ол тамырлық тор артериясынан қарыншаларда ликвор синтезделеді екен. Түсінікті ма? Ликвордан айтып кеттік қой біз. Иә, енді қараңыздар. Бұғанасты артериясының бастапқы бөлігін қазір айтамыз. Бұғанасты артериясының миға кіретін тармағы артерия вертебралис. Қазақшасы қалай бар? Омыртқа. Иә, омыртқа артериясы. Жаңа сурет тауып қойып едім, омыртқа артериясы. Мына омыртқа артериясын қарасаңыздар, мойын омыртқалардың көлденең өсінісінің тесігімен жүріп отырып, бас сүйектің ішіне, оранын мағлұмақы кіреді екеу.
Moja sözü kırgenden kiyin mi? Mena iki birte bıraksız bu. Kırdı, kırgenden iki yok kosıldı. Kanda arteria payda bol? Arteria, bazilialis deyken payda bol. Negizgi arteria. Köpürdün, entrada jağında ornalasqan. Sol bazilialistan cerebri posterior degen tarmak çıkadı eken. Sütüp cerebri posterior men cerebri medianın arasında sol jağında da, oğun jağında da artkı dänekke tarmak degen bar. Arteria communicans posterior deyimiz. Сөйтіп біз не істедік? Үлкен артериалық шеңберді тұйықтап шықтық. Сол шеңбер арқылы біздің миымызға үздіксіз қан келіп тұрады. Бір жерінде кедергі болып қалса, ол айналып анастомозбен бәрібір де миға келіп тұрады екен. Миымызға еш жерде жаңа қансыз қалмайды екен. Енді үлкен болғасын енді кіші артериалық шеңбер болу керек қой. Оны біз Захарченко шеңбер дейміз. Қараңыздар, сопақша мидың вентриал жағында орналасқан, оны құрайтын екі вертебралис және екі спиналис антериор. Спиналис деген жұлындық артерия, иә? Кішкентай ғана ромб тәрізді Захарченко шеңбер. Сонда біздің миымыз толған шеңбер екен. Енді ішкі ұйқы қателесін 5 тармақ айтып шықтым. Түсінікті ма? Түсінікті. Енді үшінші тармағымыз бұғанасты артериясы. Біз жаңа айттық, сол жақ бұғанасты артериясы қолқада болсын тікелей шығады дедік. Оң жақ қайдан шығады дедік? Бас қабығына. Міне бұғанасты артериясын қараңыздар. Сатылы бұлшықеттердің арасымен жүріп отырады. Және ол бірінші қабырға мен бұғананың арасымен жүреді. Бірінші қабырғада өзінің жүлгесі бар. Сулкус артериасы клавия деген, иә. Енді қараңыздар, бұл артериямыз қолтық артериясын жалғасып жатыр. Қысқа ғана бөлік, иә, қысқа ғана артерия. Бұл артериямыз өзінің жүретін жолында үш кеңістікке бөлінеді. Бұлшықеттің арасына кіргенге дейінгі кеңістікті біз сатыралық кеңістікке дейінгі аймақ дейміз. Сатыралық кеңістіктің ішіндегі аймақ және одан шыққаннан кейінгі аймақ. Кіргенге дейін беретін бірінші тармағы жаңағы артерия вертебралис, жаңа суреттен көрдіңдер, иә? Так, екіншісі мына вертебралис қайтадан көрсетейін міне. Кетті вертебралис бірінші аймақта. Екінші тура соған қарама-қарсы торацика интерна деген төмен қарай түседі. Атынан көрініп тұр ғой, ішкі кеуделі. Мына кеуде қуысының ішкі жағымен жүріп отырып, қабырғалардың ішкі жағымен жүріп отырып, көкетке дейін барады. Одан он жіп интеркостальис антериорис шығады. Қабырғаның алдыңғы бүйір қабырғасын қандандырады. Артынан интеркостальис постериор деген келеді анастомозда. Ол қайдан шығатынын айтамыз кеуде қуысында. Ол қайдан шығады ол. Иә? Және осы жерде тиреоцервикалис деген сабақ шығады. Сонда үш тамыр шығып тұр бірінші аймақта. Тиреоцервикалистан тиреоидея инфериор шығады, мына қалқанша артериясы төменгі. Және мойынның терең бұлшықеттеріне баратын цервикалис астендент шығады екен. Енді мына сатыралық кеңістіктің ішінде бір ғана тармақ береді, костоцервикалис. Ол атынан көрініп тұр ғой, костоцервикалис деп. Бірінші, екінші қабырғаларды қандандырады, себебі үштен бастап интеркостальс антериорис кетті жаңа. И тағы да мойынның терең бұлшықеттеріне тармақтар береді екен. Түсінікті ма? Цервикалис. Үшінші шыққаннан кейінгі тармағы бір ғана тармақ артерия трансверза коли. Мойынның коленен артериясы мойынның беткей бұлшықеттеріне барады. Беткей бұлшықеттері протизма және стернептейді бастайды. Түсінікті ма? Міне осы үш тамырдың жүретін жолын тармақтарын жақсылап қайталайсыздар. Мен сұрағанда тісті қандандыр, мойынның беткей бұлшықетті, қалғанша безін қандандыр, дабыл қуысын қандандыр деп сұрайын, иә, мысалы. Сөйтіп басын мониторинг қандандыр шығамыз. Венасынан бөлек видео бердік. Видеосын, венасын қосып сұрайын. Жақсы ма? Жақсы.